Бахча Байқадамов атындағы мемлекеттік хор капелласы. Қадырлы көрермен, биыл дәл осы капелланың құрылғанына 85 жыл. Мерейтой құтты болсын. Сондай-ақ Жамбыл атындағы филармонияда жаңа маусымын бастады. Осыған орай бүгін біздің студиямызда қонақта осы хордың бас дирижері, Қазақстанның еңбек сіңірген қайраткері, құрмет орденінің иегері Бейімбет Демеуов ағамыз. Бейімбет аға, ассаламу алейкум, қош келдіңіз. Қош келдіңіз. Хорға алғысымызды білдіреміз, ыңғайланыңыз. Біздің студиямыздың төріне жайғасыңыз. Қуаныштымыз бүгін сізді біздің студиямызда көргенімізге. Мерейтойларыңызбен өздеріңізді, ұжымдарыңызды шын жүректен құттықтаймыз. Үлкен рахмет. Енді осындай мерекеге орай бүгін студиямызға келіп отырсыз ғой. Осы тұста енді хор капелланың тарихына бір шолу жасап өтсек аға. Кәсіби деңгейде хор мамандығы, хор жанры қазақ еліне сонау 30-шы жылдарда келді. Алғаш 1935 жылы музыкалық техникум жанында сәл кішкене хор үйірмешілігі орналасқан болатын. Ал 1939 жылы халық комиссариатының кеңесі бойынша, үкімі бойынша ақпан айында осы қазақтың мемлекеті хор капелласы болып атанды. Сондықтан тарихымыз өте ұзақ, өте қызық. Сондықтан биыл 85 жыл толып атыр. Енді 85 жылдыққа орай репертуарды жаңарту, репертуарға бұрын соңды орындалмаған композицияларды енгізу ойыңызда бар ма? Әрине бар. Алғы мақсат біздің хор ұжымының ол Қазақстан композиторларының туындылары, оны жаңағы насихаттау. Әрине қазақтың халық композиторларының әндері, репертуарымызда мыңнан астаған шығармалар бар. Әрине Батыс Европалық композиторларының туындысы, орыс композиторларының туындысы, репертуарымыз өте үлкен, бай, оны әр шетте, әр елде, қазақ елінде болсын, басқа да елдерде көп боламыз, сондықтан оны әрине жоғарғы деңгейде насихаттап жүрміз. Бейімбет аға, енді халықтың алдына шығып өнер көрсету қашанда оңай дүние емес. Ән айтсаң жаныңды жеп айтасың дейді, ал хорға дирижерлік жаса ол тіптен қиын дүние деп ойлаймын. Енді соның бір айқын көрініс болар. Бейімбет ағамыз кәдімгідей қара терге малынып отыр. Теріңізді сүртіп қойсаңыз болады ғой. Иә, болады ма? Оны барлығымыз байқап отырмыз, көрерменде аңғарып отыр. Сондықтан. Енді осы 85 жылдық деп отырмыз Бейімбет аға. Алда осы мерейлі мерекеге орай сіздерде үлкен ауқымды концерт жоспарланып отыр екен, иә? Иә, концерттеріміз өте көп. Биылғы концерттік маусымымызды біз ерте ашып кеттік. 11-ші 42 айында бастадық. Жаз бойы гастрольдік сапарларда жүрдік. Сонау Мадияр еліне барып қайттық, Венгрияға. Одан кейін келіп Астанаға бардық. 11-де концерт болды. Ал енді маусымның жаңағы ресми ашылуы, 85 жылдығымызға орай ашылатын концертіміз ол 1-ші қазан күні болмақшы. Қызық, үлкен Қазақстан композиторларының туындылары, шетел композиторларының туындылары. Бір емес, үш халық артисін шақырдық концертімізге. Ол Қазақстан халық артисі Роза Қуанышқызы Ырымбаева, Айгүл Нариманқызы Үлкенбаева және Рамазан Стамғазиев осы хор жанрымен қосылып өте бір қызықты әндерін, өнерлерін көрсетеді. Енді бірінші қазан дедіңіз, ол филармонияда Алматы қаласында болады, иә? Ал 85 жылдыққа орай гастрольге шығу Қазақстан бойынша сондай жоспар бар ма? Осы жоспарымыз бар. Әрине, ол елордасы Астана қаласында осы желтоқсан айында жоспарымыз бар. 85 жылдыққа арналған концерт қоюға және осы 7-ші қазан күні Қытай еліне сапарымыз бар. Осымен 3-ші рет Қытай еліне бара жатырмыз. Сондықтан сапарларымыз көп. Енді осы хор қызып жатыр, иә? Хор капелласының ұжымына бір тоқталып өтсеңіз, қанша өнерпаз бар? Бүгінгі күнде 65 өнер, өзіміз штатымыздың жаңағы расписаниясы бойынша 65 адамымыз бар. Сонымен қосқанда хормейстерлер бар, концертмейстерлер, 70-ке жуық мамандарымыз бар. Жылдан жылға әрине ынталанушылар осы хор жанрына деген қызық және өте бір керемет жанр болғандықтан консерваторияны тамамдап жатқан, вокал бөлімін бітіріп жатқан, хор дирижер мамандығын бітіріп жатқан өте бір көп студенттеріміз, олар келіп жатыр. Жылдан жылға коллективіміз жаңарып, жасарып бара жатыр. Сондықтан иә, жанрымыз құдайға шүкір қолдайды мемлекетіміз, сондықтан бас бар бәрі. Жалпы хорға қатысушылар қалай іріктеледі? Бір кастинг бола ма? Әлде мысалы көріп отырған жастар бар? Әрине, кастинг демейді, оны бізде жаңағы деген әдейі конкурстық жаңағы тыңдау болады.
жариялаймыз, вакансия орындарымыз босаса, арамыздағы біреулер зейнетке кетсе, олардың орны босаса, жылына бір рет, әрине, біз жастарды қабылдаймыз, іріктеу өткізіледі, тыңдалады олар, бәрі жоғарғы білімді мамандар консерваторияны тамамдаған, сондықтан, я қызық. Хордың репертуарында тек әндер емес, көлемді ауқымды шығармалар да бар, иә? Иә, ол өте жаңағы айттым ғой, бүкіл дүниежүзілік сонау композиторларынан бастап, сонау барокко жаңағы заманынан бастап, Бахтың, Гендельдің, Моцарттың, Вердидің, егер шетел композиторларын айтсақ, өте-өте көп ол. Жылда, жылына бірнеше рет айтамыз. Міне 27-42 айында мемлекеттік Тілберген Абрашев атындағы симфониялық оркестрмен бірге Бетховеннің 9-шы симфониясын орындаймыз, шығармаларымыз өте көп. Ал жалпы бір композицияның дайындығына қанша уақыт кетеді? Концерттеріміз өте жиі болып тұрады, сондықтан кішкене мамандарымыз, кәсіби деңгейлері биік болғандықтан көбіне бір айдың өзінде бір екі үлкен концертіміз болып тұрады. Сондықтан қараңыз әр бағдарламаға ең кем дегенде екі апта дайындық болып жатады. Әрине ол вокал ретінде өте қиын, но бірақ сонда жағдайларымыз болып қалады. Әдетте біздің студиямызға қонаққа келген әншілер таңғы уақытта ән айту оңай емес деп өздерінің бір кейде наздарын айтып жатады. Расында да таңертең дауысты ояту қиын, негізі? Иә, ояту қиын ол. Ол табиғи жаңағы физиологиялық заң, сондықтан әлі дауыс ұйықтап жатыр. Әншілердің дауыстары кейін түске қарай әлі ұйқылары қанғандатады. Бірақ біздің жұмысымыз сағат 10-да басталады. Бірақ біз эфирге дейінгі дайындықты естідік, иә? Хор кәдімгідей өздерінің дауыстарын жаттықтырып эфирге дайындалды. Тамаша? Рахмет. Жалпы осы дайындық барысы деп отырмыз ғой, иә? Күнделікті осы дайындыққа қанша уақыт бөледі сіздердің өнерпаздарыңыз? Бізде жаңағы әрине еңбек заңына сай 7 сағаттық біздің еңбегіміз бәрімізде. Бірақ та біздің өзіміздің бірігіп дайындалатын уақытымыз ол 4 сағат, ал 3 сағат жеке дайындық болады бұларда. Сондықтан 4 сағат бірге жұмыс істейміз. Бейімет аға, сіз өзіңіз не үшін дәл осы мамандықты таңдадыңыз, дирижер мамандықты? Бала кезімнен, кішкентай кезімнен оқыдым музыкаға, өлеңді ұнаттым, әнді айттым. Кішкентай кезімде осы қазақ радиосы телевидениесінің балалар хорының жеке әншісі болғанмын. Сондықтан осы бала 7 жасымнан бастап осы музыка өнеріндемін, хорды таңдағаным. Ұстаздарым жақсы болды, керемет. Ұстаздарым СССР халық артисі Анатолий Васильевич Молдовты бітірді, мектепте Владимир Никитович Мамезеровті бітірді, сондықтан ұстаздарым өте көп болды. Керемет. Негізі былай байқап жүрсек, кез келген мамандықтың негізі балалық шақта қаланады екен, иә? Иә, балалық қызығушылықпен, балалық арманмен. Бейімет аға, енді тағы бір шығарма туынды сұраймыз өздеріңізден. Екінші орындалатын дүние қандай? Ол сонау 60-70 жылдарда өте Қазақстанның еліне танымал болған керемет әндердің бірі Евгений Брусиловскийдің әні «Шолпан». Ай, бәрекелді. Олай болса, «Шолпан» әнін құрметті көрермен қабыл алыңыздар. Қабыл алыңыздар. Шолпан, ерде бірген жан, сүйген сәуле,
Ерке